балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Жоқ, құрбым, бұлай жасауға болмайды. Сен ұлыңды кәріс қызына үйлендіріп, қалыңдықтың үйіне саджу жібергің келмей ме? Қандай саджу, Анна? Басымды қатырмаш? Тұяқ қабынған екен. Қозға балаларға қарағандай қарау беру. Саджу деген кәрістер жазатын неке хаты. Оны жазу керек, жазу керек. Жабыстың да қалдың ғой. Татьянаның атанасына бардық. Құлағына сырға салдық. Сырға салу рәсімі тұрғанда неке қатының қажеті қанша? Кәрістердің өмірінде 4 сәт маңызды болып саналады. Соның бірі үйлену тойы. Барлығы өз тәртібімен болуы керек. Қозының ақсап жүргеніне көп болды ма? Бүгін 3-ші күн. Тұяқ шерген. Оны кесу керек. Тойдың қамымен жүріп, сенің қозыларыңа қарауды ұмытып кетіппін. Ең жақсы кәріс қалыңдығын қазақ алып жатыр деп барлық кәрістер қызғанып жүр. Тыңдашы, Әмина. Неке хатын мен өзім жасайыншы. Қалай қарайсың? Алған бетіңнен қайтпайды екенсің, ә? Жарайды, жас, жарайды. Жарайды. Бауыржанға қазақтың қызына үйлен деп едім. Жоқ, оған Татьяна тянып қатты. Міне осылай. Дайын болды? Шарек. Күнне. Чумби, Чижак. Ханеке, күйеу жігіттің нақты туған күні қажет. Сағаты, күні, айы және жылы. Мен таңертең босанғам. Таңғы сағат 7 мекен, 8 мекен, нақты білмеймін. Қиналып босанппын. 1982 жылдың... 18-ші қарашасында. Біздің ұлдарымыз құрдас екен. Екеуі де қарашада туған. Ал сенің бауыржаның міне үйленіп жатыр. Қазақтар деп үйленуді ойлайды. Ал сенің радионың 19 жасындағы бизнеспен айналысты. Ақшасы да бар, машинасы да бар. Гауляның бұтағын тауып алғанда жақсы болар еді. Бірақ бұл да жаман емес. Аня, сен тұяқты жөндеп қара, әйтпесе қозын сойуға тура келді. Жарайды. Міне осылай.
Болды. Енді қалыңдыққа баруға болады. Бұл нені білдіреді? Күйеу жігіттің туған күніне қарап, көріпкел әйел оның тағдырын айтып береді. Мен оған сенбеймін. Мысалы, егіздер бір құрсақта жата, дүниеге бір күнде келеді. Ал әрқайсының өз тағдыры бар. Иә, айтпа деймін. Әй, Рома, не бол? Амина тәте, Аня тәте, Бауыржан радионды өлтірейін деп жатыр. Көсі, сен неге жылап отырсың? Қане көтер басыңды. Әй жігіт, сен дұрыс түсін, сенің адаң ешкімнен жеңілген жоқ. Бір спортшы, бір спортшыдан ғана жеңілген. Түсіндің бе? Яғни Хорани Аю деген спортшыдан жеңілді. Бұл қайыр соқының ежелі күресіндер. Ал сен оған бола неге жылайсың? Сенің адаң ешкімнен жеңілген жоқ. Орсын түсін. Жылама. Ой, қыздар. Не болып қалды? Менің үлкен ұлым Борема, әйелімен және кіші ұлым Ромаға Германияға аттануға виза келді. Дереу билет алып кетулері керек. Қорқытып жібердің ғой. Немене сыншымы? Біреу өліп қалғандай жылап. Қой. Менің радионымның жағдайы қалай? Ештен етпейді. Ешқандай зақым жоқ. Сенің ұлың сенің ұлыңның тісін қағып түсірген. Үйленгенше жазылып кетеді. Ал менің ұлдарым бір жола басқа елге қоныс аударып бара жатыр. Болды, қуану керек. Балалар әйтеуір ботанын көретін болды. Ол жақта түк те жоқ. Олардың отаны осында, осында. Тіпті олар неміс тілінде білмейді ғой. Оның бәрі Ольганың кесірі. Біздің Борияның майын жеп қойды ғой. Ол Еуропаға кеткісі келеді. Еуропаға. Немістің менталитетімен өскен қой. Ал біздің Бориямыз жартылай орыс болса да, немісше одан артық сөйлейді. Міне, кіші ұлым да ол жақта не істейді? Рома кішкентайынан тек қана қазақша сөйлеп жүр. Ал ол жақта кіммен сөйлеседі? Мұның бәрі Ольганың ісі. Олы Рома бірінші сыныпқа Германияда бару керек дейді. Балапаным. Балаларымыз болса жер аударып жатыр. Сонда біз бір-бірімізді білгелі қанша жыл болды? Мектеп қабырғасынан бері 40 жылдай. Мен әрқашан барлығына екі әпкем бар деп айтамын. Олар неміс қызы Эмма және қазақ қызы Амина. Иә, бір-бірімізбен барымызды бөлісіп, сырымызды ақтаратынбыз. Барлығын емес. Менің бір құпиямды сендерге өлер алдында ғана айтып кетем. Жақсы бопты, сен де айтады екенсің. Ал мен бірінші өліп қалсам ше, немесе Амина, сол беті білмей кетеміз бе? Мен сендерге кім өлерде айтатынымды айтқан жоқпын ғой. Таня, сен неге бүгін жыладың? Барлық қалыңдық ұзатылар алдында жылайтын шығар. Оның үстіне әжем де ауырып қалды. Ол кісі 90-да. Мен сенің әжең бар екен білмеппін. Олы Сеулде тұрады. Әкемнің анасы. Сен әкем қайтыс болған деушін? Иә,
Әжем сол жақта қалған. Оның Кореяда ешкім жоқ. Менің анамды ешқашан көрмеген. Ата-анам Мәскеуде оқып жүрген кезінде танысқан болатын. Ол анамды Сеулге шақырған, бірақ анам барғысы келмеген. Сол үшін әжем анамды жақсы көрмей кеткен. Демек сен әжеңнің жалғыз туысысың ғой? Иә, ол менің Карске тұрмысқа шығуымды армандайды. Онда біз Каннам ауданында оның үлкен пәтерінде бірге тұрушы едік. Каннам. Каннам бай адамдар тұратын аудан. Әжеңнің сөзін тыңдауың керек еді. Бірақ мен Бауыржанға тұрмысқа шығам. Қыдыралиевтердің де үйі жаман емес. Әжем мені көрмей, өліп қалам ба деп қорқады. Оның менен басқа мұрагері де жоқ. Біз сенің әжеңе бірге бара аламыз. Ал, той не болады? Тойым болады, Даня. Болады дейм. Келісіміңді бер, Даня. Білесің бе? Бүгін жекпе-жек кезінде мен біраз Хорани деген палуанға да жақтас болдым. Байқа, бәліштің құлатып аласың қазір. Қазір құлап түссем, сен мен емес, менің фирмалық бәліштерімді құтқаратын шығарсың. Солай ма? Менің фирмалық бәліштерімді. Сол ерекше бәлішің үшін саған үйлендім ғой. Әйтеуір күлдің бе? Әйтпесе, балалар кеткеле бері жылаудан көз ашпадың ғой сен. Ой, Анна мен Әмина жабырқатпады ғой. Менің құрбыларым алтын ғой. Өте алтын құрбылар. Ал Байғыс Боря және Оляше. Германиясында тіпті көршілермен де сөйлесе алмайды. Ой, тіл үйренсе, көршілерімен достасып кетеді. Жоқ, Петруша. Шиндер мен Қыдыралиевтер сияқты көршілерді жер бетінде таба алмайсың. Оның рас. Анна, галстугымды байлап жіберші. Қалай, жақсы ма? Қанша дегенмен жартылай болса да кәрістердің той ғой. Мына ханбоқ қашанғы сөреде шаң басып жата береді. Анна, саған жарасып тұр. Сенің анаңнан қалған ханбоқ па? Жоқ, сенің анаңдыкі. Ал оған апасынан қалыпты. Сенің үлкен әжең Кореядан ханбоқ әкелетін болған. Қараш сапасы қандай жақсы. Енді кейбір жерлері тозын қыраған әрине. Бірақ матасы бүп-бүтін. Біз кетуіміз керек. Радион қайда? Тоғанға көлікті жуылға кетті. Оны да үйлендіру керек еді. Әйтпесе, сұлу кәріс қыздарының бәрі тұрмысқа шығып кететін болды ғой. Ал мен радионға қалай саджу жазатынымызды білмей алаңдап жүрмін. Балалар үйінен алған кезде оның туған сағатын сұрамаппын да. Оның туған күнінде ойдан жазып бере салған болатын. Ұмытып қалдың ба? Эмма Шульцтің танысы сол баланы біз алып кетсін деп асыққаны есіңде ме? Иә, оған рахмет.
Бірақ енді біз ұлымыздың нақты қай күні дүниеге келгенін біле алмаймыз. Тамина. О, рахмет, Петя. Не істеп жатырсың? Бар тез кейін. Қазір қалыңдықты алып келеді ғой. Мына бауырсақты пісіре салайын. Өзім бәрін пісіре салам. На. Қазір Шендерді келіп көмектеседі. Міне, біз де келдік. Ой, Петя. Сәлем. Салаттарды мында ғой. Қайдағы салат? Сен неге киінбегенсің? Бар. Ой, қыздар. Сендер болмасаңдар, мен қайтер едім. Балам? Келдіңдер ме? Неге жалғыз жүрсің? Таня қайда? Таня жоқ. Заттар да жоқ. Апасы білмейді қайда екен. Бұл қалай болғаны? Түсінбедім. Сонда қашып кетті ме? Тань, тығылма. Күшік, оңбаған, қарық сатқыр. Миша, тоқташы, сабыр сақташы. Мүмкін қателескен шығармыз. Менің ұлым, екеу құйрық сияқты. Досының қалыңдығын алып кетті. Той үстінде. Жоқ. Радион олай жасай алмайды. Мен оған сенбеймін. Еркек деген бетке айтушы еді. Ал біздің ұлымыз жасырын алып кетті. Енді Аминаның бетіне қалай қараймыз? Айтшы қалай? Құдайым-ай. Егер Бауыржан оларды тауып алса, ол радионды өлтіреді. Дұрыс, сол керек. Миша. Осының бәрі шын ба? Иә. Ақша бар болса, бостандық та бар. Енді сен менің әйелімсің. Әр қарай не болады? Әр қарай үйге барамыз. Енді біздің үйіміз қайда? Кәрістері қоятын жақсы сұрақ. Сеулдегі әжеңе қоңырау соғып, қуант. Сен енді кәрістің әйелісің. Біз жуық арада барып, оған қамқор бола аламыз де. Кешір, Амина. Кешір, Шенді. Біз ештеңе білген жоқпыз. Шын айтам. Сендердің радиондарың әскерде жүргенде де Татьяна мен хат жазысып жүрген екен. Таня жұмыстан неге ғана шықты деп ойласам, кеше таңертең ол жұмыстан шығып кетті. Мен тіпті Татьянаның анасымен де таныс емеспін. Сен бізді шынымен саған айтпай келісті деп ойлайсың ба? Сендердігін білет. Ақ көңілде мейірбан халықпыз. Есігіміз бен құшағымызды айқараш өмір сүреміз. Шындерден осындай ауыр соққа қалам деп ойламаппын. Сен радионың Кореяға кетуді армандап жүргенін білмедім дегін келеме? Және өзінің туыстарыңыз деп жүргенін. Бала өзінің арғы тегін білгісі келеді. Оның несі жаман? Татьянаның
Сеулде ауқатты әжесі бар. Кәріске тұрмысқа шықса, немересіне мұра қалдырамын деп уәде беріпті. Міне, ата тегі деген осы. Бұлай деп айтпашы, айтпашы. Миша екеуміз онсызда ұяттан өртеніп кетейік деп отырмыз. Ештеңе білмедік қой. Амина, ештеңе білмедік. Байғыс балам, Татьяна десе ішкен асын жерге қойып шет. Ой, ол радионды қуып жетсе өлтіреді. Болды, тоқтаңдар. Бауыржан олардың соңынан кетті ме? Ия. Ой, балам, бірдеңені білдірмесе екен. Миша, тоқтай тұршы, Миша. Ай, мұна кәрістің ашуы қиын екен ғой. Бәрін қираттың ғой сен, Миша. Өйткені радионның бетінен қақпап едік. Тіпті асыраңдыл болған соң саусағымызды тигізуге де қорқатынбыз. Міне енді таяқтың екінші ұшы өзімізге де келіп тиді. Үйде бақанда екі ұл. Ана екеуміз жанымызды салып, оларды азамат қылуға тырыстық. Ұлтымыздың абыройын асқақтатсын дедік қой. Сабыр еч. Олар жастар ғой. Оларды түсіну керек. Қашық болғыш, қазуғанды түсіну керек қой. Жоқ, Петр. Абырой, достық, арнамыз, қайырымдылық. Ер азамат үшін махаббаттан да маңызды болуы тиіс. Ей, Миша, сен қатты кеттің. Сен білесің ба, мен кезінде Эмма үшін қаншама ерлік жасағанмын. Тамбовтағы туысқандарым әлі ренжіп жүр маған. Қазақстанға кетіп қалғаным үшін. Радион Бауыржанға опасыздық жасады. Өміріндегі ең маңызды сәтін бат шатқылды ғой. Сен кәрістер үшін үйлену тойы қаншалықты маңызды екенін тіпті білмейсің ғой. Иә, оның рас, Миша. Айтпақшы, Радион Бауыржанға бірінші рет опасыздық жасап тұрған жоқ. Айтпасаң да білем, бәрі есінде. Миша, Бауыржан сенің радионыңнан мықты. Ондай ақ-көңіл палуандар ұзақ шыдап жүреді. Ал кейін алып жығады. Есінде болсын. Сенің хақың жоқ. Ол менің әйелім. Алло, әже. Ия, бұл мен ғой, әже. Әже, амансыз ба? Алаңдамаңыз. Бәрі ойдағыда. Ия. Жай ғана байланыс үзіліп кетті. Ия, біз күйеуіміз екеуіміз өте бақыттымыз. Әже, екеуімізде кәріс тілін оқып жүрміз және көп замай сізге келеміз. Мен де сізді жақсы көрем, әже. Өте қатты жақсы көрем. Ия. Сау болыңыз. Ханна? Не болды? Сендердің егістіктерің өнімді мол береді екен. Көршілеріміздің егіні солып қалған. Ал сендер бір мезгілде үш рет егін жинайсыңдар. Мен Германиядағы туыстарыма сендердің егістіктеріңнен топырақ беріп жіберейін бе? Олардың да жұмысы жүрсін. Сен жылап тұрсың ба? Ну. Сенің Германиядағы туыстарыңның жағдайы соншалықты нашар ма?
16 жыл өтті. Борияға қайтыңдар деп едім. Әне, Зальцмандар қайтып оралып, құс фабрикасын ашты. Рома институт бітіріп жатыр. Ал сосын жұмыста балама. Әйтеуір жыл сайын жазда бізге қонаққа келіп кетіп жүргеніне де шүкір. Тіпті сендердің радиондарың да Кореядан қайтып оралды. Олардың неге оралған сен өзің де білесің ғой. Татьянаның әлгі әжесі өзі емес. Қарттар үйінде тұрған. Және Таняға миллиондарын қалдырмақ түгілі қарызға белшесінен батып кеткен. Анна тәте. А, Анна тәте. Люба. Костяларыңызға Құдай денсаулық берсін. Бүкіл ауданды асы үй тұрмыстық техникамен қамтамасыз етіп тастады. Елдің жағдайына қарасты. Бәрі сіздің ұлыңызға риза. Бәрі рахмет айтып жатыр. Игілігіңе жарасын, Люба. Бірақ бұл сыйлықтың ақысын бәрі бір төлеу керек қой. Қорықпаңыз, Анна тәте. Бәрін төлейміз. Алдамаймыз. Менде осы жайында сұрайын деген едім. Костя неге дүкендегі тауарларын бөліп төлейтін мүмкіндікпен таратып жатыр? Соларға сеніп, Костямыз өте мейірімді ғой. Біреуі ақысын бөліп төлеймін деп сұрады. Екіншісі зейнетақысына дейін қарызға алды, сонымен жалғасып кетті ғой. Ауылға көмектесемін деп шешті. Елге сену керек дейді. Сену керек. Ал радион біле ме? Ол туралы тіпті ойлаудан да қорқам. Костя, ал, мен ертең қарбыздарымызды сата алмаймын. Тез дәрігерге барайын деген едім. Қалай? Алмастыратын адам бола ма? Үй, әрине аға. Алдын ала ескерткеніңізге рахмет. А, мен мынаны ала салыңыз. Мынау көп қой, Костя. Жоқ, тісіңіз емдейсіз ғой аға. Ой, рахмет. Артық дөңгелегі бар ма? Е, бар. Қазір жасаймыз. Тез бұш, ішім ауырып тұр. Бая, бағанағы тамақтан қойдым. Қай асханаға барып едік? Кәріс асханасы. Ал маған ащы тағамдар ұнайды. Мен жақсы көремін. Сол асханаға бармаймын. Кәрістер тамаққа не болса соны қоса береді. Қарбыз алыңыз, өте тәтті. Қарбызым мен кет шарай. Бауырым, ішкен сөзі ие болса е? Шарауанған шайын. Көздендірсе, қасым, қасым. Марина, осындасың ба? Марина. Жақсы қызым, әйтпесе мүлде үнсіз отырсың. Әкеңнің көңілгі болмаса, тіпті бар жоғыңды байқамай қалуы да мүмкін. Мен де бәрі дұрыс. Иә, көріп тұрым. Мырзатауда тағы не болып қалды? Мырзатауда жаңа қожайын пайда болыпты. Костя Шин. Оның екі аяғын бір етікке тығайын деп отырмын. Михаил, сенсің ба? Иә. Шал, жағдайың қиын болды. Заттарын жина. Сендер кімсіңдер? Ата, рұқсат бар. Сот шешімі бойынша. Хақыларың жоқ. Бұл менің үйім. Атанамның үйі. Шал, сан бойынша бұл үйенді банктің кепілдігі. Көзіңді құрт. Мен осында туғанмын. Сендер жендетсіңдер. Тіл тигізген үшін сот алдына жауап бересің. Аузына ие бол. Қайдағы сот? Бұл менің үйім. Менің. Шал, түсінбейді. Адамдар! Люди! Адамдар, көмектесіңдер! Әй, хайуандар, не істеп жатсыңдар? Түсіндер есің. Кеспеңдер. Шағай дұрыс па бәрі? Бауыржан, рахмет. Сен кімсің соншама? Мен Бауыржан Қыдыралиевпін, жазып алып. Құртыңды? Шындардың үлкен ұлы келгенде қаладан, бірақ мәселен шешесіңдер, ал қазір көздерің жоғалтыңдар. Адам емессіңдер. Апа, болды, керек емес. Сендер өкінесіңдер. Миша, қалайсың?
Амида, рахмет. Нұршаға бәрі дұрыс бол, уайымдамаңыз. Біз қасыңдамыз, мені бауыржанда қасыңда. Біз тұрғанда біздің көршілерге ешкім де тиісе алмай. Осыншама ұятқа қалам деп ойламаппын. Туған балаларым не балықтырды. Ал қартайғанда көретін соққыдан көршілерім құтқаратын болды. Рахмет. Қасым, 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 неге той бересіп жатырсыңдар? Жарет, бұндай да болып тұрады. Қарындасы ренжіме? Машинен жасақты, кетекші бі? Құзырды. Бүгін істейтін жұмыс көп. Қырсыққанда велосипед бұзылып қалды. Бүкіл Мырзатауға төлем түбіртектерін таратуым керек. Сәбира, сен ақыры барға ауылды аралап шығасың ғой. Иә. Елдерге айтшы, шындардың қарыздарын тезірек қайтарсын деп. Анашым, Миша атаны белгісіз адамдар үйден қуып шықпақ болды. Қуып шыққан нес? Әкем оларды қуып жіберді. Бауыржан? Ой, Костя, үйін банкке кепілдікке қойған ғой, жас болған соң бүлдіретті. Радионда келіп қалар енді. Миша ағай мен Анна тәтен үйінен қуып шығып жатқандарын көріп қалай шыдап тұрам мен? Иә. Жақсы, мен шиндердің дүкеніне қарыздарын қайтару керектігін елдің есіне салам. Келді. Болды, жұмыс істеп тұрған сияқты. Әке, апа, мен бара берейін бе? Бара ғой, балам. Татьяна шынымен де әдемі екен. Оған жету қайда? Сәбира, сұлу-сұлу емес сүйген сұлу дейді. Қызықты. Сен мен үшін бәрінен де сұлысың. Жігіттер, рахмет сендерге. Мұнда ондай жағдай жиі болып тұрады. Сен бізді кешір, төбелескеніміз үшін. Сендер танысыңдар ма? Жоқ. Менің атым Мира. Костя. Қысқаса, бұл жігіт менің ең жақын досым Костяшым. Ақшасын бөліп төлеуге болатын техникалар дүкені білесің ғой? Иә, әрине. Костя дәл сол дүкеннің иесі. Рас па? Жоқ. Дүкен ағамдыкі. Біз жай ғана бірге жұмыс істейміз. Ал Ираны мен жиі ауруханадан көретінмін. Менің анам сол ауруханадан жұмыс істеген. Әмі тәте сенің анам ба? Иә. Yeah. Ромасың ба? Иә. Yeah. Сәлем. Сен кішкентай кезінде жиі ауратынсың. Иә. Yeah. Мен аурудан шаршадым. Танаш. Сонымен, қалай, Эмма? Нәмен. Жақсы. Осында. Өмір сүріп жатқанымызға жақында 60 жыл толады. Ал бізді өз үйімізден күшік сияқты қуып жатыр. Сенің бауыржаның болмағанда, Мишаның жүрек талмасы ұстаушы еді. Жүрек талмасы бола қоймас. Бірақ жүректі тексерту қажет. Мен түсінбедім. Сонда үйлерің кімнің атына жазылған? Ой, білмеймін. Әйтеуір радион айналысып жүреді ғой. Костяның атына жазылған. Бірақ неге үйді кепілдікке қойғанын біз білмейміз.
Шай ішіңдер. Миша, ашуыңды бас. Рахмет. Иә. Осы Мырзатауда біздің отбасыларымыз талай өмірді бастан өткерді ғой. Бірақ біз әлі күнге дейін біргеміз. Анна Шин. Әдеттегінше Мишасын қолпаштап жүреді. Ал Әминаның тәтті шайына бір тоймайсың. Петруша менің әрдайым елге көмектесіп жүреді. Бақыт деген осы шығар, а? Бізге реніш сақтамай жүргеніңе. Әмина, саған рахмет. Шиндардың Қыдырәлиевтерге жасаған қылығынан кейін. Сендер маған не істеп қойдыңдар? Таня туралы айтып отырсың ба? Мен оған қайта рахмет айтам. Радио екеуіне Алла тағалам 100 жылдық ғұмыр берсін. Ал мен үшін менің Сабираннан артық келін жоқ, алтыным. Иә, Сабиран сенің алтын. Білеміз, Сабиран саған қызыңдай. Ал Татьяна бізге сіңісе алмады. Өзі суық, бөтен болып тұрады. Иә, өмір деген жұмбақ қой. Кейде бөтен адамдар саған туғаныңдай болып, ал туғаның керсінше бөтенсіп тұрады. Айтпа деймін, Эмма. Айтпа. Родион, ашуыңды басшы! Сен бұл бизнесте жай ғана сатушысың. Саған тауарды оңға солға таратуға кім рұқсат берді? Мен тауар тегін берген жоқпын ғой. Мен жай ғана ақысын бөліп төлеуге мүмкіндік бердім. Құжаттар қайда? Кепілдіктер қайда? Қолхаттар қайда? Қайда қолхат? Олар бізбен бірге өскен ауылдастар емес пе? Эмма Татьяна, Цораевтар, Қадырәлиевтар, Константиниди. Константиниди дейсің бе? Сен оларға чек бердің, ақмақ. Енді ешқандай сот оларға ақшаны төлеуге мәжбүрлей алмайды. Қайдағы сот? Олар сөз берді ғой, ақша қайтарып береміз деп. Әкелді ме? Әлі уақыт бар ғой. Уақыт жоқ. Ақмақ! Бір іске қажет болған соң, атанамның үйінің құжатын тексеребем. Үй кепілді тәкен. Кім рұқсат берді? Қалай дәтің барды? Радион, мен қарыздар жинаған соң, саған ақшаны қайтарып беретінен. Сосын несиені өтер едім. Қайтармайды. Қайтармайды, ақмақ! Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіз біреуді іздеп жүрсіз бе? Мен мұнда бәрін білем. Айтып жіберейін. Менің атым Василий Ли. Мен оңтүстік Кореядан келдім. Жасым 80-де. Жақындарымнан ешкімде тірі қалмады. Қиын болған екен. Бұл ауыр. Бірақ, мұнда өзімнің туғандарымды тауып алам деген үмітім бар. Кешіріңіз, ал сіздің есіміңіз кім? Эмма. Жай ғана Эмма. Эмма. Эмма, мен өзімнің немерелерімді іздеп жүрім. Бірақ, оларды білмейм. Және ешқашан көрмегем. Тек осында туғандарым білем. Немерелеріңізді ме? Сіз немерелеріңізді іздеп жүрсіз бе? Иә. Таня, бұл не? Бұл біздің жақсы көретін Кореян хауз ресторанының тамағы.
Біз мұны қаладан ала келдік. Рахмет. Қарным аш емес. Бұл не? Үйіміз кепілдікте. Костя дүкендегі тауарларды елге тегін таратып жіберген. Маған қарызын қайтару үшін несие алған. Енді үйіміз банкке тиесілі. Енді не болмақ? Қашан үйімізді қайтарып аласыңдар? Білмеймін. Несиені Костя алды ғой. Енді өзі шешсін. Бірақ Костяның ақшасы жоқ қой балам. Қойшы. Адамдар, ақшаны қайтарып береді, мен үйді сатып аламын. Үйді сатуға қойып қойды. Онда сатып алыңдар. Жоқ. Бұл үй маған керек емес. Ұлым, бұл қалай болған? Ал біз әкең екеуміз қайда өмір сүреміз? Мен сіздерді қалаға алып кетем. Кәрістердің салты бойынша, үлкен ұлдарыңызбен бірге өмір сүресіздер. Бір күні менің әке шешемді коллекторлар келіп, соққыға жыққанын қаламайым. Ал Костя? Апа, Костя ересек адам. Ол өзі осы мәселені шешуі тиіс. Біз апаң екеуміз, Костяны қиындықта жалғыз қалдырып кеткенше, ашық аспан астында егістікте өмір сүргеніміз артық болады.